Діндегі шектен шығушылық пен немқұрайдылықтан келетін зауалдарға тоқталып өтсеңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулилла вассалату аля набиина. Әрбір нәрсенің мөлшері, өлшемі болу керек. Егер шамадан тыс кететін болса, немесе кем орындайтын болса, әрине оның зияны, кері әсері болады. Бұған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірінде мынадай бір оқиға куә. Пайғамбарымыздың шаңырағына үш кісі келеді. Ол кісінің тақуалығы жайлы, діндарлығы жайлы әңгімелесіп отырады. Сонда пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам отбасындағылар ол кісінің күнделікті ғибадатын, іс-әрекетін айтқан кезде әлгі үш кісі оны асынғандай болады. Сөйтіп, үшеуі бір-біріне уәде береді. Біріншісі, мен аса тақуа болу үшін барлық түндерімді, бұдан кейін өмір бойы барлық түндерімді ғибадатпен өткіземін деп уәде береді. Екіншісі, дінге толығымен ден қою үшін мен мүлдем үйленбеймін дейді. Үшіншісі, ондай болса мен бұдан кейінгі өмірімді оразаға арнаймын деп шешеді. Осы кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам келіп, олардың айтқан сөздерін естіп болғаннан соң былай деп айтады: мен түнде намаз да оқимын, кейбір түндерімді ұйықтаймын да, және де мен үйленемін, отбасылы боламын. Сондай ақ кейде ораза тұтсам, кейде оразасыз да жүремін деп түсіндіреді. Яғни дінде барлығы өлшеммен болу керектігін, асыра сілтеп жіберу де ол тақуалық еместігін, керісінше орта болған жағдайда ғана дінде дұрыс жүруге болатындығын көрсетеді. Сонымен қатар кейбір ғалымдар мынандай бір үлкен бір жағдайды айтады: дінде асыра сілтеу жіберу діннің негізін бұзады дейді. Адамның діндегі әсіл мұратын түсінбей кетеді дейді. Бұл әуелгі үмбеттерді өз пайғамбарлардың құдай немесе құдайдың баласы деп адасуы секілді дейді. Яки болмасам, біздің үмбеттің ішіндегі кейбіреулердің пайғамбарымызды ол пайғамбар емес, керісінше Әли пайғамбар деп жаңылысуы осыдан туындады деп келтіреді. Міне, сондықтан да дінде орта жол ұстанған дұрыс. Түнде намаз оқимын деген адам жұмасына бір күн намаз оқитын болса, қалған күні демалғаны абзал. Сол секілді Рамазаннан бөлек ораза тұтқысы келген адам ол белгілі күндері тұтып, бірақ толығымен жыл 12 ай ауыз бекіткені ол да тақуалыққа жатпайтынын көрсетеді. Мәселен ки, пайғамбарымыздың сүннетін орындаймыз деп кейбір жастар иегіне сақал қояды. Ол өте құптарлық іс. Бірақ дегенмен кейбір мамандықтары бар, кәсібіне байланысты ол сақал қоюға тыйым салынады. Мәселен ки, от сөндірушілер, кейбір әскерилер. Міне, осындай мамандықтарда жұмыс талабына сай сақалыңды алып тастауын керексің деп талап қойған жағдайда, мен бала шағамды асырамасам да бұл сүннетті тастамаймын деу, бұл асыра сілтеушілік болады. Міне, осындай дінді сауатты, діни амалдарды, іс-әрекеттерді сауатты орындаған дұрыс болады, жөн болады.